Абай облысы білім басқармасы облыстық инновациялық әдістемелік орталығының ұйымдастыруымен қаламыздағы нөмірі 45-ші мектеп қабырғасында 1000 мектепке әдістемелік қолдау жобасы аясында әдістемелік тұрғыда сүйемелдеу бойынша семинар өтті. Командалық жұмыс жетістікке жетудің алғашқы қадамы атты облыстық жиын аймағымыздың 80-ге жуық мектеп директорларының басын қосты. Толығырақ сюжетте. 2023-2024 жылғы оқу жылында республика көлемінде 1000 мектеп әдістемелік қолдау жобасы іске қосылған. Бұл жобаға Абай облысының 29 білім беру ұйымы кірді. Оның жүзеге асуына облыстық инновациялық әдістемелік орталығы және аудандық білім беру мекемелерінен 10 ментор ықпал етуде. Семинар пленарлық және тәжірибелік деп аталатын екі бөлімді қамтыды. Бірінші бөлімде командалық жұмыс мектептің даму ресурсы бойынша кіріспе сөз айтылды. Ал екінші тәжірибелік бөлімде жиналғандар мектептердің командалық жұмысының бағыттарын, жасап жатқан жұмыстарын тамашалады. Жоспар бойынша бұл жобаға қатысты мектептердің мұғалімдерінің сапалы құрамы, ол мектептердің білім сапасына зерделі жұмыстар жүргізілді, және осы мектептердің бір-біріне деген қарым-қатынасы, олардың бір-біріне деген жаңағы мектеп іші бақылау бойынша түсінбей жатқан өзара сұрақтары болса, тәжірибе алмасты. Жалпы жобаның бізге берері өте көп, өйткені осы жобаға енген мектеп білім сапасы 1990-ға қарағанда, мен жылдың аяғында білім сапасын тағы зерделейміз, білім сапасын көтергендігі және мектеп іші бақылауды ұйымдастыру бойынша әлдеқайда іргелеуді байқауға болады. Семинардың мақсаты білім беру ұйымдарында білім беру сапасын арттыру, ұстаздарға командалық жұмыстың тиімділігін көрсету, нәтижесін өз тәжірибелерінде қолдана білуге ықпал ету және педагогтердің кәсіби құзыреттілігін арттыруға бағытталған. Біздің мектебіміз былтырдан бері модул нәтижелері бойынша осы жобаға кірген, және сол жоба нәтижесінде бізге әдістемелік көмек көрсетуге бағытталған болатын. Оқушыларымыздың және мұғалімдердің құзыреттілігін арттыру, мектептің білім саласындағы және сапасын арттыру болып тұр. Осы республикалық 1000 мектеп жобасы көптеген мектептерге, осындай шалғын жатқан мектептерге көп үлесін септігін тигізіп отыр. Нәтижесін жақсы оң көріп отырмыз. Осы жоба арқасында біздің мектебіміздің білім сапасы 75%-ға дейін көтерілді деп айтуға болады. Мынау өте тиімді жоба болды. Білім сапасы арнайы жоспар құрылып, мұнан ерекшелігін айтуға болады енді. Жалпы біз білім сапаға бәріміз көңіл аударамыз ғой, әр мектептер. Мұнан бір ізгірмен, бір куратормен, облыстан, ауданнан куратор бөлінген бір ізбен келе жатырмыз да, сонымен әр біздің қадамымызды жоғары жақтан да бақылап отырады, бізді түзету жұмыстарын жүргізіп отырады. Содан нәтижеде жоғарыға, кішкене жоғары деңгейде болады. 22 мамыр күні жоба республика бойынша қорытындыланады. Оған министрліктің өкілдері онлайн режимде қосылып, облыс менторлары жыл бойы атқарған жұмыстары жайлы есеп береді. Алдағы уақытта да 1000 мектепке әдістемелік қолдау жобасы жалғасын таппақ. Аслан Ертісбаев, Нұрлан Оразалин, Семей.